бүгіннен бастап ел орда жастары бағдарламасы бойынша құжат қабылданады қала билігі мен отбасы банкі жобаны жүзеге асыру үшін 3 миллиард теңгеден аса қаражат бөлген бұл қаржы 200-ге жуық адамды баспанамен қамтуға жеткілікті Ел орда жастары бағдарламасына жасы 35-тен аспаған тұрақты жұмысы бар мамандар қатыса алады одан бөлек өткерлер қалада кемі бір жыл тіркеуде болуы тиіс жобаға мұғалімдер дәргерлер, полиция қызметкерлері өрт сөндірушілер коммуналдық қызмет өкілдері қатыса сондай ақ жетім балаларға жіті мән беріліп отыр құжаттарды тұрғын үй қорына онлайн арқылы тапсыруға жет. ипотека 5%-пен 20 жылға беріледі алғашқы жарна 10%. жобаны қаржыландырып отырған банк 18 миллион теңге ұсынады осы қаржыға жаңадан салынған үйлерден де екінші нарықтағы баспанадан да пәтер қарастыруға болады